ал өз алаңында өткен жалғыз кездесуде алматылықтар оқжетпеске есе жіберген еді. Шабуылда Эппел, Конрад Вишинскийдің пасы және есеп ашуға болады, алайда бұл жерде қақпаға гол соғылды. Одиринцова Эсола екінші мүмкіндігінде есеп ашып отыр және міне Айбол Абикен мен Георгий Жуковтың құттықтауын қабылдады. Сондай-ақ Қайсарды екіден өздерімен жеңген болатын. Сырт алаңда өз алаңында Ақтөбені тағы да 5-0 ұтты. Екінші кездесуде ал біз Эсоланың голын қайталап көріп отырмыз міне.